Өңірде жеңістің 78 жылдығына арналған бірқатар шаралар ұйымдастырылуда. Соның бірі қалалық Абай атындағы оқушылар орталығында өткен ұлы жеңіс жасасын атты мерекелік бағдарламасы. Шарада орталық оқушылары мен үйірме қатысушылары өз өнерлерін көрсетіп, түрлі қойылымдарды сахналады. Толығырақ бейнематериалда. Жеңіс күні қашанда жоғары деңгейде тойланады. Ата-бабаларымыздың ерлігі, қайсар аруларымыздың тәуекелділігі, аналарымыздың табандылығы келешек ұрпаққа өнеге. Бұл шараның мақсаты жеңістің қандай қиыншылықпен келгенін көрсетіп, ардагерлерді ұлықтап, жас буынға тәлім тәрбие мен білім беру. 9 мамыр күніне байланысты ұлы жеңіс жасасын атты тақырыпта Атырау қаласы Абай атындағы оқушылар орталығының оқушылары және де үйірмеге қатысушы барша оқушылар менен ұстаздар жетекшілік етіп осы тақырып аясында бүгін сахнаға концерттік бағдарламамызды ұйымдастырып жатырмыз. Осы концерттік бағдарлама барысында оқушылардың құралған поэзиялық композициялық бар, одан кейін әндеріміз бар, әртүрлі билеріміз бар, сахналық қойылымдарымыз бар. Концерттік шараға Былина орыс мәдени бірлестігі қонақ болды. Олар «У войны не женское лицо» спектаклін сахналады. Онда соғыс жағдайында өмір сүрген әйелдердің көрген қиыншылығына қоса рухани әлемі көрсетілді. Наш спектакль «У войны не женское лицо» посвящен празднику Великой Победы. Біздің «У войны не женское лицо» спектакліміз ұлытан жеңісіне арналған. Қойлымда Өтешқали Атамбаев атындағы нөмірі 8-ші мектеп оқушылары өнер көрсетті. Мұнда соғыс жылдарындағы әйел ана көріністері қойылды. Соғыс жылдарында елімізді жаудан қорғаған біраз жауынгер көзсіз батырлықпен қаза тапты. Майданға аттанған әрбір батырымыздың еренерлігі елесінде, тарих бетінде үнемі жаңғырып тұруға тиіс. Нұраймыр Үстемқызы, Гауһар Нұрлыбекқызы, Әлихан Таңатов, жаңа қызметі.